Орталық Азия мен Монголия елдерінің 14 стартапы. Сан-Францискода TechCrunch дүниежүзілік көрмесінде таныстырылды. Олардың тең жартысы қазақстандық жобалар. Осы отандық өнертабыс иелері Кремний алқабының инвесторларына IT өнімдерін ұсынады. Қазақстандық жобалардың қатарында жасанды интеллект және нейрорадиология саласындағы тың зерттемелер бар. Бұл туралы Silk Road Innovation Hub-ының негізін қалаушы және бас директоры Әсет Абдуалиев мәлімдеді. Оның айтуынша, жаңа хаб түркі әлемі және Орталық Азия елдерінің цифрлық шешімдер аймағын кеңейтуге қатысты күш жігерін біріктіруге бағытталған. Инновациялық қоғам өңірдің IT мамандары, кәсіпкерлер мен әзірлеушілер арасында білім алмасу және серіктестікті дамыту үшін желілік тұғырнамаға айналды. Өз саласының хас шеберлерінің күшін шоғырландыру алдағы 5-7 жылда өршіл нәтижелерге қол жеткізуге мүмкіндік бермек. Біріншіден стартаптарға шамамен 300 миллион доллар инвестиция тарту міндеті тұр. Сонда хаб мүшелерінің IT өнімінің экспорты шамамен 1,5 миллиард долларды құрауы мүмкін. Silk Road Innovation Hub представляет 8 стран. Silk Road Hub-ның құрамында бірнеше ел бар. Яғни біз 8 елдің фаундерлерімен жұмыс істейміз. Орталық Азия аймағының 5 елі Әзербайжан, Түркия және Монголия кіретін Орталық Еуразия өңірін осы бағытта дамытқымыз келеді. Біздің басты мақсатымыз өзімізді әлемге стартаперлер, венчурлік инвесторларға танытып, өңір әлеуетін барынша паш ету. Стартаптар үшін басты мақсат жаңа инвесторлар мен тұтыну аудиториясын табу және әлеуетті серіктестік қатынастарды жолға қою. Ұйымдастырушы ретінде біз үшін хабты кеңге насихаттау маңызды. Біздің өңірдің әлеуеті орасан зор, сондықтан аймағымыз инвесторлар үшін тартымды. Представители сказали, что есть большой потенциал, что в нашем регионе появятся свои уникорны.